саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы термодинамиканың негіздері. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, термодинамиканың бірінші бастамасы изопроцестер. Екінші сұрақ, қайтымды және қайтымсыз жылулық процестер, Карнот циклы және оның пайдалы әсер коэффициенті, Карнот теоремасы. Үшінші сұрақ, келтірілген жылу Клаузиус теоремасы, термодинамикалық потенциалдар. Төртінші сұрақ, термодинамиканың екінші бастамасы және оның физикалық мағынасы. Термодинамиканың екінші бастамасын статикалық тұрғыдан беру. Енді бірінші сұраққа келу үшін біз термодинамиканың, яғни бірінші бастамасын қозғау үшін біз негізгі ішкі энергия, жұмыс және жылу сияқты ұғымдармен танысуымыз қажет. Заттарды құрайтын бөлшектердің қозғалысының орташа кинетикалық энергиясының, осы бөлшектің өзара әсерлесу орташа потенциалдық энергиясына қосындысын ішкі энергия деп атайды. Идеал газдың ішкі энергиясы абсолют температураға тура пропорционал болады. Яғни U тең 2-3 М бөлінген молярлық масса РТ. Идеал газдың ішкі энергиясының өзгерісі дельта У. Температураның өзгерісіне, яғни дельта таға тәуелді. Кез келген газдың ішкі энергиясы И бөлінген 2 М бөлінген молярлық масса РТ ға тең болады. Мұндағы үйде отырғанымыз газ молекуласының еркіндік дәрежесі. Бір атомды газ үшін И 3-ке тең, екі атомды газ үшін 5-ке тең, үш атомды газ үшін И 6-ға тең болады. Газдың атқаратын элементар жұмысын келесі өрнекпен көрсетуге болады, яғни дельта А тең В дельта В. Егер газдың көлемі ұлғайса, газ оң жұмыс атқарады, ал газ сығылса, көлемі азайса, яғни теріс жұмыс атқарады. Газдың көлемі өзгергенде қысымы да өзгеретін болса, онда жоғарыдағы формула тек көлемнің аз өзгерістері үшін ғана дұрыс. Сондықтан газдың көлемі мен қысымы өзгерген жағдайда газ жұмысы элементар жұмыстардың қосындысы ретінде, яғни интегралдық жолмен анықталады. Олай болса, жұмыс А тең интеграл V1-ден V2 көлемге дейін өзгеріс кезіндегі P dV өрнегімен анықталады. Жүйенің жылу алмасу нәтижесінде беретін немесе алатын энергиясын жылу мөлшері деп атайды. Заттың жылу сыйымдылығы деп заттың температурасын бір келвинге өзгертуге қажетті жылу мөлшерін айтады. Меншікті жылу сыйымдылығы деп массасы 1 грамм заттың температурасын бір келвинге өзгертуге қажетті жылу мөлшерін айтады. Яғни С тең dQ бөлінген М дельта. Егер осыдан dQ-ды анықтайтын болсақ, яғни жылудың беретін немесе алатын мөлшері, ол См дельта-дға тең болады. Мольдік жылу сыйымдылығы деп мөлшері 1 моль заттың температурасын 1 келвинге өзгертуге қажетті жылу мөлшерін айтады. Яғни ол кішкентай С әрпімен белгіленеді. Оның үлкен С-дан айырмашылығы оның зат мөлшеріне неге тәуелділігінде. Енді термодинамиканың бірінші заңы жылулық құбылыстарға энергияның сақталу заңы болып табылады. Ол былай тұжырымдалады. Термодинамикалық жүйеге берілген жылу мөлшері жүйенің ішкі энергиясын өзгертуге және жүйенің сыртқы денелеріне жұмыс атқаруына жұмсалады. Яғни Q тең дельта U плюс A немесе dQ тең dU плюс dA-ға. Термодинамиканың бірінші заңын енді изопроцестерге қолданайық. Бірінші процесс бұл изотермиялық процесс. Біз өткен сабақта өткенбіз, яғни тұрақты температурада жүретін процесс. Егер температура тұрақты болса, газдың ішкі энергиясының өзгерісі тұрақты болады. Өйткені, біз жаңа қарастырып кеткендей, дельта У дельта Т-ға тәуелді. Олай болса, Q А-ға тең, немесе dQ dA-ға тең. Енді изотермиялық процесс кезіндегі газдың атқаратын жұмысын анықтайтын болсақ, біз интегралдық жолмен анықталған жұмыстың формуласын жазамыз. Осы формуладан біз газдың қысымын анықтайтын болсақ, Менделеев-Клапейрон теңдеуін қолданып,
Онда PMRT бөлінген малярлық масса көбейтілген V-ға тең болады. Қысымның орнына осы формуланы қоямыз, және оны DV бойынша интегралдаймыз. Осы кезде MRT бөлінген малярлық масса DV-ға қатысы жоқ болғандықтан интегралдың алдына шығып кетеді. Олай болса, V1-ден V2 көлемге дейінгі өзгеріс кезіндегі DV бөлінген V шамасының интегралын анықтаймыз. Ол 1 бөлінген V-ның интегралы ln V-ға тең, шектерін қоятын болсақ, ln V2 минус ln V1 және логарифмдер ережесі бойынша бұл ln V2-ның V1-ге қатынасына тең болады. Яғни бұл теңдеу изотермиялық процесс кезінде газдың атқаратын жұмысының формуласы. Келесі изохоралық процесске тоқталамыз. Көлем тұрақты болады. Көлем тұрақты болса, газдың жасайтын жұмысы 0-ге тең. Ал жүйеге берілген жылу мөлшері ішкі энергияның өзгерісіне жұмсалады. Олай болса, А тең 0-ге, Q тең дельта У немесе dQ тең dU-ға. Ал ішкі энергияның өзгерісі бұл жағдайда dU тең M бөлінген малярлық масса CV dT-ға тең. Өйткені тұрақты көлем кезіндегі газдың жылу сыйымдылығын, мольдық жылу сыйымдылығын СВ әрпімен белгілеймін, және ол И бөлінген 2 Р-ге тең болады. Келесі процесс – изобаралық процесс. Изобаралық процесс кезінде термодинамиканың бірінші бастамасы өзгермейді. Өйткені бұл жерде қысым тұрақты, ал қысымның тұрақтылығы жылуға да ішкі энергияның өзгерісіне де жұмысқа да ешқандай өзгеріс енгізбейді. Сондықтан термодинамиканың бірінші бастамасы сол күйінде жазылады. Ал жүйеге берілген жылу мөлшерінің формуласы dQ тең M бөлінген малярлық масса CP dT. Бұндағы CP деп отырғанымыз тұрақты қысымдағы мольдық жылу сыйымдылық, және ол CV плюс R-ге тең болады. Бұл теңдеу Майер теңдеуі деп аталады. Келесі процесс – адиабаталық процесс. Сыртқы ортамен ешқандай жылу алмасу жүрмейтін процесті адиабаталық процесс деп атайды, яғни Q0-ге тең болады. Олай болса, дельта U минус A-ға тең, немесе dA минус dU-ға тең болады. Адиабаталық процесті сипаттайтын теңдеуді Пуассон теңдеуі деп атайды, яғни PV-ның гамма дәрежесі тұрақты болады. Ал бұл жердегі гамма деп отырғанымыз Пуассон коэффициенті, немесе оны кейде адиабата көрсеткіші деп атайды. Оның мағынасы СП-ның, яғни тұрақты қысымдағы мольдық жылу сыйымдылығының, тұрақты көлемдегі мольдық жылу сыйымдылығының қатынасына тең болады. Майер теңдеуі мен СП-ның өрнегін орнына қоятын болсақ, И плюс 2 бөлінген 2-ге тең болады. Ал адиабаталық процесс кезінде атқарылатын жұмыс келесі теңдеумен анықталады. Келесі политроптық процесс. Политроптық процесс деп жүруі кезінде жылу сыйымдылығы тұрақты болып қалатын процестерді атайды. Яғни С тұрақты. Политроп теңдеуі PV-ның N дәрежесі константы. Мұндағы N деп отырғанымыз политропа көрсеткіші деп аталады. Ал жылу сыйымдылығы мен политроп көрсеткішінің арасындағы байланыс келесі теңдеумен жазылады. Яғни С тең N көбейтілген СВ минус СП N минус 1-ге қатынасына тең болады. Енді термодинамиканың екінші заңына келетін болса, бұл табиғаттағы процестердің жүру бағытын көрсетеді. Өзін қоршаған кеңістікте ешқандай қалдық өзгерістер болмайтындай түрде жүретін термодинамикалық процесті қайтымды процесс деп атайды. Қайтымды процесс кезінде термодинамикалық жүйе бастапқы күйіне қайта келеді. Сыртқы ортада өзгерістер қалатындай түрде жүретін процесті қайтымсыз процесс деп атайды. Қайтымсыз процесс кезінде жүйе бұрынғы күйіне қайтып келмейді. Үйкеліс, кедергі күштерімен жүретін процестер қайтымсыз процесс болып табылады. Ал жылу алмасу кезінде жүретін процесс қайтымсыз процесс болып табылады. Термодинамикалық жүйе бастапқы күйіне қайтып келетіндей түрде жүретін термодинамикалық процесстер жиынтығын тұйық процесс немесе цикл деп атайды. Тұйық процесстер немесе циклдар барлық жылу машиналарының жұмыс істеу принципінің негізі болып табылады. Заттардың ішкі энергиясын энергияның кез келген түріне айналдыратын механизмді жылу машиналары деп атаймыз.
Жылу машиналарына іштен жану двигателі, пар немесе газ турбиналары, салқындатқыштар және тағы басқа қондырғылар жатады. Тұйық процеске қатысатын денені жұмыс денесі деп атайды. Көп жағдайда жұмыс денесі бізде газ болып табылады. Яғни, бұл тұйық процесс суретте көрсетілгендей түрде жүреді. Бұл жерде А, Б, С, Д нүктелерінен өткен кезде газ бірнеше әртүрлі жұмыстар атқарады. Яғни, Б-дан Д-ға өткен кезде жұмыс А, Б, минус А, Д-ға тең болады. Және Б нүктесі А деген жұмыс оң болады. Жалпы, бұл кезде дененің жасайтын жұмысы оң мәнге ие болады. Негізіне жылу машиналары Карнот циклымен жұмыс атқарады. Ал Карнот циклы деп, екі изотермалық және екі адиабаталық процестен тұратын тұйық процесті айтады. Бірінші нүктеден екінші нүктеге өткен кезде изотермалық ұлғаю, екіден үшке өткенде адиабаталық ұлғаю, үштен төртке өткенде изотермалық сығылу, өйткені бұл жерде газдың көлемі азайып жатыр, төрттен бірге өткенде адиабаталық сығылу. Карнот циклымен жұмыс кез келген жұмыс машинасы температурасы тыбыр қыздырғыштан, яғни экрандағы суретте көрсетілгендей, жұмыс денесінен және температурасы тегі салқындатқыштан тұрады. Бір циклде жұмыс денесі қыздырғыштан кубір жылу мөлшерін алады, салқындатқышқа Q2 жылу мөлшерін береді. Және сыртқы денелермен А жұмыс атқарады. Осы атқаратын жұмыс кубір минус Q2 етен болады. Кез келген қондырғының тиімділігін пайдаласер коэффициенті арқылы анықтаймыз. Ол эта тең жұмыстық дененің жасаған жұмысының қыздырғыштан алған жылу мөлшеріне қатынасына тең коэффициентті айтады. Процент пайызбен шаққан кезде оны 100%-ға көбейтіп анықтаймыз. Немесе жұмыстың орнына кубір минус Q2-ні де қоюға болады. Жылу машинасының пайдаласер коэффициенті бір цикл кезінде атқарылған пайдалы жұмысының қыздырғыштан алынған жылу мөлшеріне қатынасына тең болады. Термодинамикалық жүйенің күйін анықтайтын шаманың бірі энтропия болып есептеледі. Энтропия зат молекулаларының қозғалысының тәртіпсіздігінің мөлшері болып табылады. Өлшем бірлігі джоуль бөлінген кельвин және ол S тең KLN омегаға тең болады. Мұндағы омега күй ықтималдылығы деп аталады. Жалпы энтропия ДКУ-дың Т температураға қатынасына тең, немесе дельта S-тің дельта Q-дың Т-ға қатынасына тең. Қайтымды тұйық процессте энтропиялық өзгерісі 0-ге тең. Кез келген жылу машинасының пайдалы әсер коэффициенті идеал жылу машинасының пайдалы әсер коэффициентінен үлкен болмайды. Идеал жылу машинасының пайдалы әсер коэффициенті Т1-Т2 бөлінген Т1-ге тең. Пайыздыққа шағатын болсақ, онда 100%-ға көбейтеміз. Идеал жылу машинасының пайдалы әсер коэффициенті тек қыздырғыш пен салқындатқыштың температурасына тәуелді. Ал енді термодинамиканың екінші заңына келетін болсақ, сыртқы ортада ешқандай өзгеріс болмаған жағдайда ешқашан салқын денеден ыстық денеге жылу берілмейді. Екіншіден, дененің ішкі энергиясының есебінен шексіз жұмыс атқару мүмкін емес. Үшінші, кез келген процесте жүйенің энтропиясы кемімейді, яғни ds 0-ден артық немесе тең болады. Термодинамиканың үшінші заңы Нернс теоремасы. Яғни, шек дельта Т 0-ге ұмтылған кездегі S бойынша S-тің орнына K ln омеганы қоятын болсақ, бұл 0-ге тең болады. Яғни, абсолют 0-де термодинамикалық жүйенің энтропиясы 0-ге тең болады дегенді білдіреді. Енді бүгінгі дәріске қатысты бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ: термодинамиканың бірінші бастамасын тұжырымдаңыз. Екінші сұрақ: қандай процесс адиабаталық процесс деп аталады? Үшінші сұрақ: Карнот циклы қандай процесстерден тұрады? Төртінші сұрақ: термодинамиканың екінші заңын тұжырымдаңыз. Бесінші сұрақ: жүйенің энтропиясы қандай жағдайда 0-ге тең болады? Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды.
назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.